Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағандарының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Иран Ислам Республикасының дипломаттарымен кездесіп, металлургия саласы бойынша келіссөздер жүргізді. Толығырақ бүгінгі жаңалықтарымызда. Қарағандының түнгі клубтарының бірінде 5 жасар қыз баланың ұйықтап жатқан видеосы әлеуметтік желі пайдаланушыларының қызу талқысына түсті. Баланы түнгі клубқа кім әкелген? Елімізде өткен рухани келісім күніне орай дін өкілдері қаламыздағы хоспис емделушілеріне құрмет көрсетіп, көңілдерін аулады. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Аймағымызда биылғы жылы 56 адам суға батып кеткен, оның 14-і жас жеткіншектер. Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы осынау директормен қоса өткен маусымдағы атқарылған жұмыстарын облыс әкімдігіндегі жиында баяндап берді. Сонымен қатар өңірде 8017 гектар жер жанып кеткендігінде тілге тиек етті. Жаз айларында облыста 50-ден астам өрт оқиғасы орын алған, дегенмен жарақат алған ешкім тіркелмеген. Төтенше жағдайдың көпшілігі Абай және Нұра аудандарына тиесілі. Тілсіз жауға қарсы жергілікті халық жұмылдырылған. Төтенше жағдай департаменті басшысының пікірінше, аймағымызда ерікті өрт сөндірушілер тобы қалыптаспаған. Аймағымызда 20-дан астам өрт оқиғасына өрт сөндіру тобы ұйымдастырылмады. Тек Шет ауданындағы Сәкен Сейфуллин елді мекенінде ғана шара аясында арнайы топ ұйымдастырылды. Техникаларда ескірген өрт оқиғасы Нұра ауданында көп тіркеліп отыр. Сондай-ақ жазғы мезгілде су қоймаларында құтқару құрал жабдықтар жетіспейді. 2014 жылы 14 бала, жалпы 56 адам суға шомыламыз деп ажал құшқан. Өткен жылмен салыстырғанда суға кету саны 23% азайды. Керісінше балалардың оқыс оқиғаға ұшырауы 30% өскен. Биыл шомылу маусымында Бұқар Жырау ауданында 11, Теміртауда 7, Жезқазғанда 6 адам өзенге батып кеткен. Суға кеткендердің қатарын Бұқар Жырау ауданы мен Теміртау, Жезқазған қалалары көбейтіп тұр. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бұл өңірлерде профилактикалық жұмыстарды арттыру тапсырды. Жылда айтылып келе жатқандай, адамдар белгіленген орында емес, тыйым салынған және жабдықталмаған орындарда шомылатта суға кету қауіп азаймай отыр. Андрей Васильевич, осы іспен айналысыңыз. Мәслихаттың алдында қойыңыз, әкімшілік арқылы шара қолданыңыз. Бұл мәселені шешіңіздер. Төтеншеліктердің пікірінше, адамдар тыйым салынған және арнайы құтқарушылар қамтылмаған орындарда өзенге түседі. Сондай-ақ ішімдік ішіп алып суға шомылатындары да бар. Ал балаларды үлкендер қараусыз қалдырғандықтан сәбилер де келеңсіз жағдайларға ұшырауда. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға Иранның елшілері келді. Иранның дипломаты Моджтаба Дамирчилу мен елшіліктің сауда атташесі облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековпен кездесті. Қонақтар мен аймақ басшылары екі елдің металлургия кәсіпорындарының өзара қарым-қатынасын дамыту жолдарын қарастырды. Сонымен қатар Иран елшісі қыстың күні түсетін Қарағандыдағы қалың қарды күреуге ирандық технологияны пайдалануды ұсынды. Облыс әкімі мен дипломаттар екі жақты мәселелерді дөңгелек үстел басында қарастырды. Аймақ басшысы қонақтарға Қарағандыдағы өндіріс ошақтары мен ірі кәсіпорындар туралы баяндап берді. Нұрмұхамбет Әбдібековтің айтуынша, Қарағанды облысы Иранмен бірлесе жұмыс атқаруға дайын. Реализуется проект разведки. Біздегі Борлыдағы мыс кенішіне барлау жұмыстарын жүргізуге ирандық компанияларды бірлесе жұмыс істеуге шақырамын. Бұл шара Қарағанды облысы мен Иранның арасындағы байланысты арттырады деп сенемін. Иранның елшісі екі мемлекеттің компанияларына транзитті байланысты арттыру қажеттігін атап өтті. Қонақтардың пікірінше, бүгінде Иранда темір өңдейтін үлкен зауыт салынып жатыр. Ислам Республикасы шикізатты, яғни темірген, Қазақстаннан тасып жеткізуді жоспарлап отыр. Ал олар қарағандылықтарға Иранда шығатын қар күрейтін техника мен нанотехнологиялық өнімдерді пайдалануға шақырды. 25 жылда екі елдің компаниялар арасында Тау-кен металлургиялық өндіріс бойынша 60 келісім шарт жасалды. Бұл байланыс әрине біздер үшін аздық етеді. Біздер болашақта ауқымды істерді бірге атқарамыз деп ойлаймын. Сондай-ақ біздің кәсіпкерлердің ұсыныстарын қабыл алыңыздар. Аймақ басшысы дипломаттардың ұсынысын қабылдады. Жиын соңында қарағандылықтар мен Иран елшілері бір-біріне естелік кәдесыйлар сыйлады. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы түнгі клубтардың бірінде қызу кеш барысында 5 жасар баланың ұйықтап жатқан видеосы ғаламтор пайдаланушыларының ашуын келтірді. Куәгерлер қыз баланы түнгі сағат 2-лерде байқаған.
Жұрт жаппай көңіл көтеріп жатқанда тәтті ұйқыға батқан кішкентай қыздың мейрамханаға қалай өтіп кеткені белгісіз. Ал ғаламтор пайдаланушыларының ойы екіге бөлінді. Кейбірі баласын үйде жалғыз қалдырып кетпеген ата-анасын құптаса, өзгесі бұл әрекетті жат көріп отыр. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды облысында 7 жүк вагоны шойын жолдан шығып кетті. Вагондардың әрқайсысында 60 тоннадан көмір болған екен. 71 вагон тіркелген жүк пойызы Жастар ауылынан Топар елді мекеніне жол тартқан. Ауа райының күрт суытуынан шойын жолдар мұз болып қатып қалған. Кесірінен 12 вагон темір жолдан шығып, көмір тиелген 9 вагоны аударылып қалған. Қазір апаттың мән-жайы анықталып жатыр. Ал оқиға орнына келіп жеткен мамандар жолды көмірден 2 күн бойы тазалаған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ, рельстер де қирамаған. Дін өкілдері Қарағанды экономикалық университеті студенттеріне әр істі ойланып істеуге кеңес берді. Биыл елімізде рухани келісім күні 24-ші мәрте аталып отыр. Осы айтулы күн аясында жоғары оқу орнында дөңгелек үстел жиыны өтті. Игі шараға дін өкілдері мен студенттер атсалысты. Басқосу жастардың діни білімдерін жетілдіріп, оларды барынша бірлікке баулу мақсатында ұйымдастырылды. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, тұғырымыз биік болу үшін дұға жасаймыз деп Қарағанды облысының өкіл имамы сөзін бастады. Өмірзақ Қажыбек Қожа келісім дегенде ең алдымен адамзаттың болмысына тән игі қасиеттер ойға келетінін айтты. Сондықтан жастар әр ісіне ой жүгіртіп, әр қадамына үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Бір тұтас дене деп қарайтын болсақ, бір ағзамыз сыздаса, барлық денеміз ауыратыны сезетін сияқты. Баршамызға ортақ құндылық өзара келісім дейміз. Келісім деп қолымыз. Пайғамбарымыз, саллаллаху алейхи уассалам, хадисінде айтты, адамның денесінде бір кесек ет бар. Ол таза болса, бүкіл дене таза болады. Ол бұзылса, бүкіл дене бұзылады. Ол жүрек деген. Статистикаға сүйенетін болсақ, бүгінде облыс бойынша 314 діни бірлестіктер ұйымы жұмыс істейді екен. Рухани келісім күніне 10 қазаннан бері түрлі форматтағы шаралар ұйымдастырылып жатыр. Соның бірі осы дөңгелек үстел. Аталмыш жиында өзекті тақырыптар аясында дәріс оқылып, студенттер тарапынан сұрақтар қойылды. Қазақстан тарихы, өткеннің тәжірибесі және соңғы жылдардың оқиғалары Еуразияның жүрегінде орналасқан Қазақстанның барлық этностар мен діни конфессиялардың өкілдері арасындағы ізгі қарым-қатынастардың қолдауы ерекше мысал болып табылады. Бұл тәуелсіз мемлекеттің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басшылығымен біздің мемлекетіміздің жан-жақты ойластырып жүргізіп отырған саясаттың нәтижесі. Біз ұлттық игіліктің бөлігі ретінде өз халқымыздың мәдени және рухани сақтауға қамқорлық жасауды үйрендік. Халықаралық саясаттың күрделі болып тұрған шағында Қазақстан тек рухани келісім ғана заманауи әлемнің жалпы ортақ заңы екенін іс жүзінде паш ете білді. Ұйымдастырушылардың сөзінше әлі 650-ге жуық түрлі форматтағы шаралар жоспарда бар. Басты мақсат ұлтаралық келісімді нығайтып сақтау. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тақырыпты жалғастырайық. Рухани келісім күніне орай қаламыздағы хоспистің 40-тан астам емделушілеріне шағын сыйлықтар табысталды. Қызыл жарты ай мейірбикелік күтімі Қарағанды облыстық ауруханасындағы науқастармен орталық мешіттің наиб имамы Серік Құрманов және Богородице Рождественск монастырының дін қызметкері Малышка Виталий кездесіп қайтты. Кездесу кезінде дін өкілдері бірінші кезекте хоспис емделушілерін көңіл күйіне, олардың өтініш тілегіне қызығушылық білдіріп, олар үшін шағын дәм ұсынды. Сонымен қатар дін өкілдері науқастарда ауыр дертпен күресте мықтылық, төзім тілеп, емделуге деген үмітті еш уақытта жоғалтпауға шақырды. Осындай мекемелерден басқа бірнеше мекемелер бар. Церебральный параличпен ауырған балалар бар. Ол жерге де барып қатысамыз. Мысалы, жетімдер бар. Осы жерде Федоров Михайловкада басқа да жерлерде қаланың ішінде бар, олардың бәріне жаппай бәріне араласып, осылай жүздесіп, өзін жұбату сөздеріміз айтамыз. Аз кем беретін сыйлықтарымыз болған кезде, әсіресе құрбан айт, Рамазан айттарда өзіміз апарып табыстап жатамыз.
1992 жылдан бері Қарағанды облысында Қызыл Жартай қоғамының мейірбикелік күтім ауруханасы жұмыс істейді. 2006 жылы оған хоспис бөлімшесі қосылған. Бүгінде аталмыш мекемеде 40-қа жуық науқас емделіп жатыр. Рухани келісім күні аясында өткен кездесуде емделушілерге жеміс-жидек қоржынын тарту етілді. Аталмыш игі шара ауыр дертке шалдыққан жандарды жалғыз қалдырмай, емделушілердің тұтас отбасының мүшесі екенін білдіртіп, олардың көздерінде сөніп қалған отты жандыру мақсатында ұйымдастырылып жатыр, дейді мекеме директоры. Бүгін бізге рухани бірлестік өкілдері келді. Дін өкілдері бізге жиі келіп тұрады. Өйткені емделуші науқастар үшін рухани емнің пайдасы зор. Олар дін қызметкерлерін жақсы қабылдап, қуанып жатыр. Аталмыш игі шаралардың ауруханада өткізілуі бірінші рет емес. Айына бір рет хоспис бөлімшесінде кездесулер өткізіліп тұрады. Айнұр Бижанқызы, Исламбек Оспан, Арман Ардаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына ауыссақ, Қарағанды хоккейшілерінің сырт айдындағы ойындарындағы жеңілістер сериясы үзілді. Перим қаласында жергілікті Молот Прикамье командасымен күш сынасқан Сарыарқа ойыншылары 0-4 есебімен айқын жеңіске жетті. Айдын иелері кездесуді қарқынды шабуылдармен бастады. Чемпионат аутсайдерінен мұндай ойын өрнегін күтпеген Сарыарқа ойыншылары алғашқы кезеңнің 7-ші минутынан бастап қана қорғаныстан шабуылға көше бастады. Қарағандылықтар сәттілікке сеніп қарсыластың аумағына шайбаны лақтырумен болды. Дегенмен бұл өз нәтижесін берді. Кезекті бір шабуылда адам сенгісіз траектория бойынша шыққан шайба молоттың қақпасынан табылды. Тіпті есептің ашылғанына көздер жетпеген реферилерге бейне қайталауды қарауға тура келді. Ойынның екінші кезеңінде қос команданың да тарапынан жиі ұйымдастырылған шабуылдарға қарамастан шайба салынбады. Ал үшінші кезеңде Сарыарқа молот қақпасына 1-3 шайба салды. Алдымен Сергей Твердохлебов сан басымдылығының арқасында есепті 0-2-ге жеткізсе, артынша перімдіктердің қақпасына Алексей Ламако да шайба салып, есеп айырмасын арттыра түсті. Кездесудің соңғы 4 минуты қалғанда Сергей Твердохлебов дубль жасап, айдын иелерін ірі есепті жеңісін тіркеді. Бізге бүгінгі жеңіс өте қажет еді. Соңғы екі кездесуде жақсы шабуылдарды ұйымдастырғанымызбен нәтиже шығара алмадық. Бүгінде жақсы ойнадық. Қақпашының ойынын ерекше атап кетуге болады. Жігіттер бір-біріне сенді. Бұл жеңіс психологиялық тұрғыда да бізге өте қажет болатын. Сарыарқаның кезекті ойынында сырт айдында өтетін болады. 17 қазан күні Қарағандылық ұжым Нижний Тагил қаласында жергілікті спутникпен өзара мықтыны анықтайтын болады. Ал қарағандылық футболшылар болса өз жанкүйерлерін жеңіспен қуанта алмады. 2-0 есебімен Шахтер Атырауда жеңіліске ұшырады. Нәтижесінде ұпай еншілемеген кеншілер ел біріншілігінің турнирлік кестесінде 9-ші орыннан көтеріле алмады. Кездесу басталысымен-ақ атыраулықтар ел чемпионатының екінші туры аясындағы жеңілісін есесін қайтару үшін кеншілерді қарқынды шабуылдардың астына алды. Алғашқы ойында қарағандылықтар 3-0 есебімен жеңіске жеткен болатын. Ойын өрнегіне ауа райының қолайсыздығы да өз әсерін тигізді. Бұған қарамастан қос қарсыласта көптеген қауіпті комбинациялар ұйымдастырып, қызықты ойын көрсетті. Кездесудің 17-ші минутында Атырау нәтижелі шабуыл ұйымдастырды. Куртеяның дәл берген пасын қабыл алған Аржанов бір соққымен-ақ допты шатский қорғаған қақпаның төменгі бұрышына бағытты. Есеп 1-0. 78-ші минутта қарымты шабуылға шыққан алан иелері есепті еселеді. Чураевтан бас алған Алтынбек Сапаров допты Триткоға жеткізіп берді. Өз кезегінде атыраулықтардың поляк легионері алыс бұрышты көздеп соққы жасады. Кеншілердің қақпашысы допты кері қайтарғаны мен қорғаушыларды қапыда қалдырған Павел Шабалин спорттық снарядты қайта қақпаға бағыттады. Осылайша есеп 2-0-ге жетті. Кездесу барысында өз бағасын берген Шахтердің бас жаттықтырушысы жеңіліске қарамастан өз шәкірттерінің ойына көңілі толатындығын айтты. Кездесу барысына және команда ойыншыларының жұмысына көңілім толады. Қарсыласқа мықтап дайындалдық. Ойын өте қиынға соғатынын білдік. Мұндай алаңда қателіктер де болатынын білдік. Бастысы барлық қиындықтарға көңіл бөлмей, өз жұмысымызды жасау маңызды еді. Команда жаттықтырушының барлық тапсырмасын орындады. Ойыншыларға артатын кінә жоқ. Ел біріншілігінің кезекті маусымының мәреге жетуіне де 2 тур ғана қалды. 22 қазан күні Шахтер өз алаңында талдықорғандық Жетісуды қабылдайтын болады. Қарағандылықтар биылғы маусымның соңғы ойынын ағымдағы айдың 29-ші жұлдызы Тараз қаласында жергілікті командаға қарсы өткізеді.
Аптаның алғашқы күніне келіп түскен ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісулеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.